Саламатсыздар ма окуучулар? 6-сынып математика китабынын 476 эсебин чыгарабыз. Көбөйтүндүнү табыңдар делинген. Олай болсо биз биринчи эсебинден баштап чыгарайык. 3 санды көбөйтөбүз -8 бен дейт. Сандарды өз ара көбөйтөйүк. 3 бен -8ди көбөйтөйүк. Плюс менен минус санды көбөйткөн кезде нәтижесинде минус чыгат, э? 3 бен 8ди көбөйтсек 24. Және де а бар, амен көбейтіп береміз. Яғни минус 24 а. Екіншісі, минус 5-ті көбейтеміз 10-нан 3 б мен. Сандарды өз ара көбейтейік. Біреуі минустан, біреуі плюстан. Минустан менен плюстанды көбейткен кезде нәтижесінде шығатын санның таңбасы минус таңба шығады. 5 пенен 10-ды 5-ке қысқартсам, 5-ті 5-ке қысқартсам 1, 10-ды 5-ке қысқартсам 2. 2'den 3 болды. 2'den 3 дегенім минус 1,2'de 1. Біз оны білеміз аралас бөлшек ретінде осылай жазатынымызды. 1,2'de 1 дегенім 1,5 болады. 3-сі минус 7 сыны көбейтеміз минус 3 дымен. Алдымен таңбаларын анықтап алайық. Екеуі де минустан болғандықтан нәтижесінде плюстан шығады. 7 мен 3-ті көбейтсек 21, сыды мен көбейтіп береміз. 21 сыды болады. 4-сі, минус 8 сыны көбейтеміз, минус 4-те 3 домен. Екеуі де минустан да олай болса алдымен таңбасын анықтап алайық. 2 минус бізге плюсты береді. Енді сандарды өз ара көбейтетін болсақ, 8 бен 4-те 3-ті көбейтеміз. 8 бен 4-ті 4-ке қысқарттым. 4-ті 4-ке қысқартсам 1, 8-ді 4-ке қысқартсам 2 болады. 2-ні 3-пен көбейтсек неше? 6 болады, және де 0-мен көбейтіп береміз. 6 0. 5-іншісі 10 m-ді көбейтеміз 0,5 m-мен. Алдымен таңбасын анықтаймыз. Біреуі оң сан, біреуі теріс сан. Оң сан мен теріс санды көбейткен кезде нәтижесі теріс сан шығады. 10 мен 0,5-ті көбейтеміз сандардың өзара 5 болады. Қасына m-мен деп әріпті көбейтіп береміз. Сол кезде біздің жалпы шыққан жауабымыз минус 5 m болды. 6-сы минус 9 m-ді көбейтеміз минус 3-те 2 m-менен. Алдымен таңбасын анықтап алайық. Екеуі де минус сандар болғандықтан нәтижесінде плюстан шығады. Енді сандарын өзара көбейтеміз. 9 бенен 3-те 2-ні көбейтейік. 9 бенен 3-ті 3-ке қысқартам. 3-ті 3-ке қысқартсам 1. 9-ды 3-ке қысқартсам 3 болады. Үш қалатына жерде. 3-ті 2-мен көбейтем нешеу? 6 болады. Қасына m-мен m-ді көбейтіп беремін. Яғни 6 m болады. Назарларыңызға рахмет.